жасылдандыру бағдарламасы аясында және Алматы қаласының энергиясын үнемдеуге және де электростанциялардағы жұмысты жеңілдету үшін жасалды. Өнертапқыштардың мына жобасы нано технологиясы арқылы жасалынған электр шамы. Дәл осындай туынды әлем елдерінде тұңғыш рет. Бұл әдеттегі электр шамдарынан екесе жарықты артық шығарады, тіпті қуат көзінде екесеге үнемдейді, дейді жоба жетекшісі. Бұл лампаның ерекшелігі, әдеттегі мына газоразрядный лампалар бар, люминофорлы, әдетте пайдаланып жүрген үйде люминофорлы лампадан екесе жарық интенсивтілігі жоғары, бірақ тұтынатын энергиясы бірдей. Бұның ерекшелігі жаңағы газоразрядты лампаның ішіне тозаңды нано бөлшектер тастаған уақытта осы интенсивтілігі артатындығында. Жас ғалымдар жасаған ғаламаттар қала басшысының алдында таныстырылды. Инновациялық технологияның тілін меңгерген студенттер бірнеше жоба ұсыныпты. Олар туризм, электр желісі, қоғамдық көлік және денсаулық сақтау саласына арналған. Олар алып шаһар экономикасын арттыратын инфрақұрылымның негізгі жүйесіне айналмақ. Жобаның жоспары жасалып, аяқсыз қалмау керек, деді әкім. Город, вы знаете, является... Біздің қала өздеріңіз білетінде еліміздің ғылыми орталығы болып саналады. Еліміздегі ғылыми өнер табыстың 47% Алматы қаласына тиесілі. Алғашқыда 42 болды, сосын 44% өсті. Бұл жерде ескере кететін бір жайт, ғылыми жаңалықты енді тек жоба түрінде ғана қалдырмай жүзеге асыру керек. Сондай ақ өнер тапқыштар әуеден бақылайтын тікұшақ тәрізді құрылғы ойлап тауыпты. Ол қала тынысын жоғарыдан қарап, қауіпсіздікті арттыруға септігін тигізеді. Ал электр қуатын үнемдейтін шамнан басқа да жобаларды тәжірибеден өткізу құзырлы мекеме жетекшілеріне жүктелді. Медеу одан бір мектебін болсын, бір көшесін алып, сол жерде соны жаңағы жастар берген бізге газоразрядный лампаларын оны құрастырып, эффективностін, экономический эффективностін қараймыз. Еліміздегі ғылыми қызметкерлердің тең жартысы оңтүстік Астананың еншісінде. Бұл салада 7,5 мыңнан астам ғалым қызмет етеді. Осы мақсатта Алатау ауданына индустриалды аймақ салынбақшы. 400 мың гектар алқапты алатын жобаға 20 мың жұмысшы тартылатын болады. Үмбетәлі Меймеш, Рашид Дин Якупов, Алматы телеарнасы.